алейкум ардақты ағайын назарларыңызда ашығын айтайық хабары студияда ермек келберген биылғы жылдың бір ә, жаңалықтарының бірі бұл елімізде мәжіліс және барлық деңгейдегі маслихат депутаттарының сайлауы өтті сайлау жаңа жүйе бойынша өтті жаңадан депутаттар сайланды бір мандаттық партиялық жүйемен аралас жүйе бойынша сайлаулар өтті қазіргі уақытта барлық деңгейдегі мәслихаттар өз жұмысын атқарып жатыр бүгін біз осы маслихаттардың ішінде біздің облыстағы басты маслихат облыстық мәслихаттың жұмысына тоқтаймыз ол үшін студияға қонағымыз ақмола облыстық мәслихатының төрағасы бейбіт әйтімұлы жүсіп келіп қош келдіңіз саламатсыздар енді жаңа айттық қой биыл ерекше науқан болды үгіт насихат барлық жұмыстар жүргізіп тоғыз ай бұрын шамамен депутаттар жұмысқа кірісті облыстық мәслихаттың ә, неше түрлі сарапшылар да айтып жатыр бұл енді біздің облысқа ғана емес жалпы ә, мәжілістеңкейінде де басқа облыстық ә, облыстардың мысалында сарапшылардың айтуынша ә, осы сайлауда депутаттардың ә, сапалық құрамы біраз өзгерді деп ә, өзіңіз енді ә, тоғыз ай бойы жұмыс істеп жатырсыздар әріптестеріңізбен біздің ақмола облыстық мәслихатының сапалық құрамы туралы үм, не дер қаншалықты түрлі бағыттарды қамтитын білетін мамандар түрі саланы қамтитын мамандар келді деп айта аламыз жақсы шынында да биылғы сайлау ерекше сайлау болды оны бәріміз де білеміз жаңағы алғаш рет облыстық маслихаттар мен республикалық маңызы бар қалалардың маслихаттары пропорционал жүйемен сайланды яғни елу партиялық тізіммен елу пайызы бір мандатты округтармен сайланды ал ә, аудандық қалалық маслихаттардың депутаттары барлығы да бір мандаттық жүйемен сайланды Бұл енді шынында да ерекшелігі халық да, өз таңдауын жасай білді деп ойлаймын сондықтан бұл жерде ә, ә, түбегейлі өзгеріп кетті деп айту ә, да қиын себебі жетінші шақырылымдағы кейбір мәслихат депутаттары осы сегізінші шақырымда сайланды О, оның да себебі бар деп бар шығар бар деп ойлаймын сенімдімін себебі олар сол жетінші шақырылымда өздерінің мойнына міндеттеген жаңағы халықтың сенімін ақтай білді сондықтан олар сегізінші шақырылымда сайланды бізде де бар ондай депутаттар мысалы ошақбаев ә, егндікөл ауданының депутаты әбілхайыр ошақбаев ә, павел безверный деген ә, азаматымыз депутат олда өткен шақырылымда болған Бұрабай ұл... бурабай ауданыныкі айнагүл ә, балташева осы көкшетау қаласының білесіздер депутаты ә, сосын шоназаров омар шоназаров ол кісі да өткен шақырылымда депутат болған ә, Пшенов, тимур Пшенов, цееноград ауданының депутаты ә, ә, бекимов Ә, бекім акимов ә, елементау ауданының депутаты осындай депутаттар халықтың осында сеніміне е болған депутаттар деп ойлаймын қалған депутаттар бұл жаңадан сайланған жаңағы бір мандатты округтан сайланған депутаттар және партиялық тізіммен сайланған депутаттар енді мен енді түрде баға беру қиын мен де өзім алғаш рет осы депутаттық корпусқа келіп отырмын ә, бірақ мынау жұмысын саралап бастағаннан кейін осы тоғыз ай бұрын біраз жақсы ойлар келді осы депутаттық корпусқа өте ризамын себебі олар өте әртүрлі саладан келіп отыр білім саласынан да бар денсаулық саласын депутат денсаулық саласынан да бар өнеркәсіптен бар ауыл шаруашылық мекемелерінен келген депутаттар бар солар олар елді мекендегі барлық жағдайды халықтың мұң мұқтажын өте жақсы білетін адамдар сондықтан осы сайланған депутатты корпус өте айта саналы сапалы деп айтуға болады білім саласының депутаттары енді осы депутаттарымыз тоғыз айдың ішінде не шаруа тындырды деген сұрақ туындайды ғой нақты бір шешімдер иә осы қабылданды ма әрине түсінеміз енді мысалға былтырғы жылдың бюджеті ғой енді сіздердің былтырғы алдындағы маслихат бекіткен десе де қандай жұмыстар атқарылды шындап келгенде енді бізде жеті сессия өтті биылғы жылы осы тоғыз айдың ішінде енді сегізінші сессиямыз ертең болады ол жоспардан тыс сессия жеті сессияда үшеуі жоспарлы сессияда төртеуі Ә, жоспардан тыс сессиялар өтті бұнда негізгі сұрақтар қарастырылған жаңа өзіңіз айтпақшы ә, маусым айында 2022 жылғы бюджеттің ә, орындалуы, орындалу сапасы туралы есеп берілді қыркүйек айында облыс әкімінің ә, өзіне жүктелген міндеттері орындалуы туралы сөз болса осы ә, желтоқсан айындағы негізгі сессияда 2024 мың жиырма жылға арналған бюджетті ә, бекіту қарастыру мен бекіту сосын мынау ақмола облысының екі мың жиырма бірінші жиырма бесінші жылға даму жоспарына өзгерістер енгізу соны бекіттік и мынау астана агломерациясы екі мың жиырма төрт жиырма сегізінші жылға арналған жоспар бар сол жоспар бекітілді бұл негізгі сессияда қаралған жұмыстар анау төрт сессияда бюджет мәселесі жаңағы бюджет салықтардың төмендеуіне байланысты өзгерістерге байланысты қарастырылды сонымен қатар кейбір басқармалардың жаңағы жобаларының өз өзгі... жобаларда өзгерістеріне байланысты бағаның өсуіне байланысты ә, ненің ә, жаңағы ә, қаражаттың жетіспеуіне байланысты немесе артық қаражаты бар басқармалардың қаражаттарын алып басқаларға ауыстыруға байланысты жаңағы ә, бюджетті қарастырған болатынбыз биылғы жылғы бір тағы бір ерекшелігі осы депутаттық корпустың ерекшелігі жұмысының ерекшелігі осы тоғыз айда бұрынғы кезде мысалы депутаттық сессияның алдында бір екі сағат бұрын депутаттық сағат өткізіледі екен сондықтан сол сағатта жаңаға сол бүгін сессияға шығарылатын мәселелер қарастырылады биыл ұсыныс кіргізіп едік депутаттар өте қолдау депутаттардан қолдау таптық маслихат облыстық мәслихат ұсыныс кіргізген ө, жаңағы қаралатын мәселе бойынша депутаттық сағатты бір күн бұрын сосын онда қаралатын барлық сұрақтардың а, жаңағы материалдарын біз депутаттарға ертерек жіберіп олар таныстыру үшін соның арқасында ойлаймын депутаттардың жаңағы жергілікті жердегі өзекті алқындалып шешілмей қалған мәселелері оның барлығын енді кез келген басқарма бәрін біле бермейді біре, барлығын біле бермейді сондықтан депутаттар өте сол бір күн бұрын отырып осы мәселерді түгел қарастыратын болды сонымен қатар жаңа депутаттық корпуста биылғы жылы облыстық мәслихаттың депутаттары төрт ә, тұрақты комиссия құрылған бірінші комиссиясы бұл жаңағы экономика және бюджетті бюджет комиссиясы екінші комиссия ол әлеуметтік мәселелер бойынша комиссия үшіншісі ол депутаттық этика заңдылық сосын табиғи өліптің табиғатты пайдалану туралы қарастыратын комиссия и төртінші комиссия бұл агроөнеркәсіп бағдарламасын қарастыратын комиссия осы төрт комиссияда барлық депутаттар бекітіліп өздерінің саласына байланысты бөлініп бекітілген сайланған осы комиссияның отырыстары биыл жетпістен артық отырыс өтті осы комиссияларда бұндағы негізгі сұрақтар дан басқа қосымша биылғы жылғы осы тоғыз айдың ішіндегі бір ерекшедігі барлық басқарма басшыларының есептері тыңдалды жеке жеке кейбір басқармалардың есептері бірнеше қайтара тыңдалды себебі өзекті мәселе мысалы білім саласына байланысты мәселелер бар денсаулық саласына байланысты мәселелер көп туындайтын ауыл шаруашылығы мәселесі ветеринария сұрақтары бірнеше рет қайталанып сол комиссияға шығарылып мынау құрылыс басқармасы жол басқармасының ә, басшыларын бірнеше қайтара комиссияда қарастырдық бұның өзі жаңа келесі алды ә, сессияларда жаңа бюджетті нақтылау сессияларына өте бір қолайлы жағдай туғызып отырды бұл енді биылғы жылы біздің кіргізген бір өзгешелігіміз осы өз жұмысымызға сонымен қатар мынау ә, бюджетті талқылаған кезде төртінші сессияда соңғы соңғы жетінші сессияда екі мың жиырма бюджетті талқылаудың алдында біз барлық аудандардың ә, әкімдердің орынбасарлары маслихат төрағалары ә, экономика бюджет бөлімдерінің басшыларын шақырып олар сол екі мың жиырма төрт жиырма алтыншы қорғады маслихаттың алдында депутаттардың алдында ә, жақсы ә, дайын дайындықпен келген алдында жоспарлары дұрыс ә, аудандарда болды кемшіліксіз мен келген аудандар болды яғни кейбір ұсақ түйек бір сұрақтарды шешу жобаларды шешу үшін облыстық бюджеттен қаражат сұрау мәселесі соларды депутаттар ә, ә, арқылы сөйлесіп айтып түсіндіріп жергілікті бюджеттен де сұратын мәселелер бар сондықтан барлығын облыстық бюджетті артып қою міндетті емес деген сұрақтар туындады Сонтан десе де облыстық бюджет қолдау білдіру керек шығар аудандарға халыдар аудандарға қолдау білдіреді жаңағы биыл жылы жүз жиырма алты жоба қолдау тапты ол жүз жиырма алты жоба екі жүзден артық ұсыныс түскен болатын жаңа жергілікті аудандардан ә, маслихаттарынан ә, депутаттарынан түскен соның жүз жиырма алтысы қолдау тапты енді барлығын қолдау мүмкін емес білесіздер бюджет шектеулі жаңа ә, жоғарыда айтып өттім мысалы астана аг екі мың жиырма төрт жиырма сегізінші жылға арналған жоспарында мынау жо, ә, ә, республикалық бюджеттен көп қаражат қарастырылады деп сенімдейміз. оған біз енді облыс әкімі марат ахметжанов Ақметжан, ә өзі басқарып осы бағытты ценоград ауданында кездесулер өткізді астана қаласының әкімімен кездесулер өткізіп қазір сол жоспар осы жиырма жылдан басталса мынау астананың төңірегіндегі аршалы ауданы ценоград ауданы ә, шортанды ауданында өте өзекті үлкен күрделі мәселелер шешіледі осы жылдары оған енді жергілікті бюджет емес республикалық бюджеттен қаражаттар бөлінеді жаңа айтып кеттіңіз ғой комиссия отырысында басқарма басшылары тыңдалды деп жалпы осы маслихаттың мәртебесін арттыру бағытында біраз шешімдер қабылданды ә, мемлекет басшысының тікелей тапсырмасы бар ә, қалай ойлайсыз енді іште жүрген адам ретінде осы бағыттағы жұмыстар оң жолға қойылып келе жатыр ма әлде десе де қалыптасқан пікір ғой мәслихат бұл жергілікті атқарушы органдардың бір әрине ол қарсыласы болмау керек әріптес болу керек бірақ десе де солардың ұсынған жобаларын ғана мақұлдайтын одан яғни ә, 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 депутаттың мәслихат деңгейіндегі депутаттың қолындағы құзыреттілігінің төмендігін осы бағыттағы мәселелер қалай көтеріліп шешім тауып жатыр жаңа жоғарыда өзіңіз айттыңыз мен де айтып өттім жаңа ә, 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 президенттің соңғы екі жылда Ө, біраз заңдарға өзгерістер енгізудің арқасында соның ішінде мемлекеттік жергілікті басқару өзін өзі басқару заңына өзгерістер енгізілді сонда депутаттарға маслихаттардың өкілеттіктері кеңейтілді осыған байланысты біз осы заңды пайдаланып жаңа айтқан ә, тұрақты комиссиялардың жұмыстарын күрт өзгертуе өзгерттік сонымен қатар ә, осы жұмысты басқа, бастаған кезде сәуір ай, сәуір мамыр маусым айларында мен мынау аудандық маслихаттармендың ә, жұмыстармен танысу үшін сапарда болдым оның себебі ә, жаңа жергілікті өзіңіз басқару заңы бойынша әр мәслихаттың өзінің құқығы бар өзінің құзыреттілігі бар ә, бірақ олар облыстық ол маслихатқа тікелей бағынысты емес деген yeah, yeah. сұрақтар туындады сондықтан ә, олардың жұмысымен танысу үшін қандай бағытта жұмыс жасап жатыр екен деп сол аудандарға барып маслихат төрағаларымен аппаратымен депутаттармен кездесулер өткіздім сонда енді бір байқағаным ол барлық жерде емес кейбір біраз аудандарда мынау жаңа өзіңіз айтпақшы бұрынғы ескі сарынмен ә, ескі жолмен сара жолмен келе жатқан байқалды ол кісілерге ұсыныстар айтылды мынау ел президенті беріп отырған өкілеттілік Ө, сосын мынау сәуір айында Ө, қасым жомарт кемелұвич тоқаевтың қатысуымен үлкен астанада жиылыс өткен онда барлық облыстардың әкімдері аудандардың әкімдері және барлық мәслихаттың төрағалары қатысқан үлкен жиылыс болғанда Ө, президент ашық айтты маслихат ол жаңағы сіз айтпақшы жергілікті атқарушы органның жанында жүретін жай ғана орган емес маслихат бұл халықпен атқарушы басқарушы биліктің арасындағы көпір болу керек байланыстыратын сондықтан осы бағытта осы президенттің айтуы бойынша сенаттың жанында кеңес құрылған болатын үйлестіруші кеңес ол үйлестіруші кеңестің негізгі мақсаты ә, сенат пен жергілікті облыстық мәслихаттардың арасындағы байланысты құрастыру сол кеңеске де қатыстық ол кеңесте әр алты комитеттің отырысында қатысып алты комитетпен таныстық сондықтан мен ойлаймын сол маслихаттың қазіргі деңгейі енді бұрынғыдай емес өзгерді соны өзгерісті дұрыс пайдалана білу керек маслихат ол жаңағы атқарушы органға қарама қарсы тұратын орган емес ол екеуі сабақтасып бірігіп істейтін бір, бір командада жұмыс істеу керек біздің қазіргі ең басты мақсатымыз осы себебі қандай жоба болмасын қандай іс болмасын елді мекендерде істеп ауыл ауд, аудандарда атқарылып жатқан жұмыстар барлығы ол халықтың мұң мұқтажы халықтың сұранысы халыққа жақсы жағдай жасау азаматтарға осы бағытта біздің енді ә, атқарушы органдармен өте тығыз байланыста жұмысымыз бар ғалды, бұл ретте жаңағы жобалау жұмыстарының алдын ала жүруіне депутаттар ықпал жасау керек шығар иә yeah. себебі енді бюджеттің өзінің рәсімі бар ғой бірден мәселе болғанда ә, сол жылы немесе сол айда қаражат алу мүмкін емес қой сондықтан да алдын ала жоспарлау өзінің ұсыныстарын білдіру жоба жасауға атқарушы органдарды итермелеуге әсер ету керек шығар депутаттар дұрыс айтасыз оған мен толықтай келісемін сондай бізде өте жақсы жұмыс атқарып жатқан депутаттарымыз бар ол шынын айтқанда жобаны жасап бір жаздың жобаны жасаудың өзі бірнеше айды талап етеді сметалық жобасын жасайды оны сараптамадан өткізу керек оның конкурстық процедуралары бар көп уақытты алады сондықтан алдын ала жоспарлау ә, сол бағытта біз маслихаттың депутаттарын облыстық маслихаттың депутаттарына сондай ұсыныс жасаған болатынбыз ол кісілер қолдап отыр қазір сол бағытта жұмыс жасап жатыр биыл жиырма төртінші жылға жайдан жай келіп айталық мынандай бір егіндікөл ауданының осындай елді мекеніне жол салып беріңдер деп талап ету ол дұрыс емес себебі құжат болу керек ол құжат заңды түрде болу керек Жаңа біз қарастырған аудандарды қарастырған кезде ә, бірнеше ауданда ә, бюджетке сұраныс беріп отыр облыстық бюджеттін облыстық бюджеттен сұраныспен келіп отыр кел ғой сонда келсек ә, құжаттар жоқ жобалық сметалық құжаты болса сараптамасы жоқ немесе осы ә, міне жасайын деп жатырмыз осыған ақша берсеңіздер біздің ойымызша осыншама пәленбай миллион теңге тұрады деген сияқты сөздер айтты біз олардың бәрін кейін қайтардық себебі бәрі заңды болу керек Ө, сосын құжаты болу керек енді Сән сөздердің бірі ғой популистік көзқарастан кету керек қой нақты іспен құжатпен дұрыс түсініп ә, біліп жоспарлап әр депутаттың өз жауапкершілігі шығар ал енді айтып қалдыңыз ғой жиырма төртінші деп қандай ә, бағытқа басымдық беріп қандай жобалар бар ірі білім саласы болсын медицина саласы болсын әлеуметтік енді да... инфрақұрылым мәселелері ға бар бұл бюджетте барлық бағытқа қарастырылған жаңағы айтып отырсыз медицина саласы деп медицина саласында тағы бір ерекшелігі биылғы осы сессияда бірнеше рет біздің депутаттар нұрлан жаров депутат мынау айқын қосшы қаласының депутаттары бірнеше рет мәртебе көтерген ау, елді ауылды мекендерге келетін жаңағы медицина қызметкерлері және қалаға келетін медицина қызметкерлерін тарту үшін көтерме ақы ә, ә, төлеу бұл ақы екі мың жиырмасыншы жылдан бастап төленіп келе жатыр қалалық ә, қалаға келетін медицина фармацевтика қызметкерлеріне бір жарым миллион теңге қаражат бөлінсе ауыл жерлерге келетін мамандарға екі жарым миллион теңге бір ә, мезетті қаражат бөлінген соны бұл аз екендігі себебі көп қызмет, ә, медицина қызметкерлер басқа облыстарға кетіп қалады себебі ол жерде бұл жаңағы қаражат біздікінен көріп көп жоғары сондықтан биыл бірнеше рет көтеріліп осы облыс әкімінің қолдауын тапты биылғы 24 төртінші жылдан бастап ө, елді мекендерге ауылды елді мекендерге келетін медицина қызметкерінен 5 миллион теңгеге дейін көтерілді қалалық жерге келетін медицина қызметкерінен екі жарым миллион теңгеге көтерілді сонымен қатар он екі мамандық бар екен жаңағы өте өзекті мамандықтар тапшы ә, тапшы ә, мамандықтар сондықтан олар он екі мамандық он маман жетіспейді облыс бойынша соған ә, облыс әкімі шешім қабылдады өткенде брифингте ол кісі айтқан болатын сегіз жарым миллион теңге енді бұл медицина саласында білім саласында жылдағы өткізілетін жаңа күрделі жөндеу ағымдағы жөндеу мектепке мектептерді балабақшаларды мектепке тыс жаңа оқу жылына сапалы дайындау өздеріңіз білесіздер биылғы жылы біраз қиыншылықтар туды жаңа оқу жылының алдында он бес мекеме дайын болмады ол енді білім басқармасының кінәсі емес аудандық білім бөлімінің кінәсі емес бұл жер жаңаы мердігерлердің жаңағы осындай бірнеше бір мердігер жиырмадан артық жаңағы объектілерді алып соны іске асыра алмай қалған кездер болды соны болдырмау мақсатында өткендегі жетінші сессияда білімді ұрпақ сапалы білім ұлттық жобасы бойынша облыстың білім басқармасының басшысы тыңдалған болатын ол депутаттық сағатта қарастырылды сонда депутаттар өзекті өзекті мәселелерді көтеріп Ө, жаңа осы сессияның шешіміне өзгерістер енгізді бұл жаңа өзіңіз айтпақшы популизм емес депутаттардың шынында былай бағытталған жұмысы әр сұраққа өте былай ден қойып әгіні саралап сосын кез ә, депутаттық сағатта басқарма басшыларына жаңағы тікелей сұрақ қойып тікелей жауап алуға тырысып отырдық ол жаңағы жол мәселесі бойынша босын құрылыс мәселесі бойынша білесіздер биылғы жылы тоғыз мектептің жаңағы жайлы мектеп президенттің тапсырысы бойынша тоғыз мектептің құрылысы басталды тоғыз мектеп ендігі жылы басталады он сегіз мектеп жалпы ақмола облысы бойынша одан басқа облыстық бюджеттен бөлінген қаражаттар салынып жатқан мекемелер бар сосын жаңағы Ө, мектепке дейінгі бес мекеме ол бір жыл емес екі жыл үш шы, жылға кетіп бара жатқан мекемелер бар соларды тікелей ә, депутаттар өздері бақылауға алып мониторинг жасап ә, білім басқармасына да тапсырыстар берілді вот осындай сұрақтармен тікелей айналысады жер мәселесі жерді қайтару мәселелері өте күрделі қазіргі кезде онымен де да, біздің депутаттық корпус сол комиссия мүшелері болып бірге жаңағы атқарушы органдармен бірігіп жұмыс істеп жатыр жақсы бе айтыұлы сұхбатыңызға рахмет енді хабарымыздың уақыт шектеулі сондықтан да бізге доғаруға тура келіп тұр енді мәселелер әлі де бар ғой оған тағы да алдағы уақытта бағдарламалар арнап сізді шақырсақ сұхбат құруға әзірсіз деп ойлаймын дайынбыз жақсы рахмет сізге құрметті телекөрермендер осымен бүгінгі біздің хабарымыз аяқталды аман сау болыңыздар